Таразда жастар қатары күн санап берекелі іске бет бұрып келеді. Бүгінде техникалық және кәсіптік білім беру мекемелері арасында 30 игі іс қайырымдылық акциясы бастау алды. Облыстағы білім ордаларының студенттері әл-ауқаты төмен қамтылған отбасыларға көмек қолын созуға арнайы ат басын бұрды. Колледж студенттері бүгінде игі шараны қолға алды. Нақтырақ айтар болса, қайырымдылық акциясын қолға алып, тұрмысы төмен отбасыларға қол ұшын созып жатыр. Ең бастысы бірінші қажеттіліктегі азық-түлік пен тұрмысқа қажетті тауарларды табыстауда. Әзгі шараның негізгі мақсаты жастар арасында мейірімділік, қамқорлық сезімін қалыптастыру, аз қамтылған отбасыларға көмек көрсету. Осы мақсатты тірегеткен оқу ордасының өкілдері қаладағы бірнеше тұрмысы төмен күн көрсете мәземе шаңырақтарға шолу жасады. Ондағы мақсат азық-түлік пен тұрмысқа қажетті тауарлармен қамтамасыз ету. Тараз қаласындағы 30 жанұяға көмек көрсетеміз деп шешім қабылдағанбыз. Бұл көмек тек қана бір рет көмек емес, жыл бойы біз желтоқсан айына шейін осыны жалғастырамыз. Бұл тізімді біз анау жұмыспен қамту әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің есебінен тұрған азаматтарды алдық. Енді бүгін сол азаматтарға үш түрлі көмек көрсетеміз. Бұл жерде осы колледж студенттері өздері тіккен көрпелер, екі көрпеден әр отбасыға, сонымен қатар бір коробка азық түлік қорабы, оның ішінде ет, 8 келі еті бар, ет өнімдері бар, фарш деген сияқты полуфабрикаттар. Нан өнімдері бар. Осы өнімдерді алып жеткіземіз. Атап айтсақ, мұқтаж жандарға азық-түлік себеттері мен киім-кешектер таратылды. Сондай-ақ студенттер отбасы мүшелеріне медициналық көмек, шатырлардың сынған жерін жабу, сыртқы темір есігін дәнекерлеу, бақшасын қопсыту, терезесіне темір тор қою сынды қызметтерді көрсетіп, көтеріңкі көңілге сыйлады. Қазіргі уақытта біз 14 отбасын таңдап, 14 отбасына қайырымдылық заттарын жеткізіп отырмыз. Оған біздің ерікті жастар үлес қосуда. Негізінен біздің жастардың өнімдері ол құрылыс өнімдері, аспаздық өнімдері, тігін ісі мамандарының өнімдері ұсынылып отыр. Әрине, бармақ бірікпей енелікпес, қазіргі таңда жұрт үшін жұмылып, ел үшін езіліп жұмыс істеу сирек кездесетін жағдай екенде мәлім. Ал мұндай ізгі шара қатары күн санап артар болса, ел еңсесі де іргелі болары белгілі. Нұрлыбек Алтынбек, Еламан Жұрақұл, Жасұлан Құрманғазыұлы, 77 News.